О, бергісейші досым, бері кел. Эй, в общем, біздер бүгін, в общем, бүгін, достар, екі достың оқиғасы көріп отқандарыңдай, иә, енді төртінші бөлім ғой конкретно. Ей, ей, ей. Қойшиш, қойшиш. Не болды саған, ұрға? В общем, достар, осы бөлімге лайк басыпсаңдар, сендерге көп-көп рахмет, коммент, лайк басып, тіркеліп отқандарыңа. Уже бізде 888 подписчик, достар. 8 саннан үшеу ғой, короче. Давай, досым, неше лайк сұрап тастасай, лайк сұрасай. Ей, ё, достар, ассалаумағалейкум. Бұл видеоға енді обязательно 100 лайктан асырып тастайық. Иә. Давай, давай. В общем, иә, давай. Видеоны көріп, лайк басып тастаңдар, ей, лайк бас. Ё-моё, жүзеге қой құрсын. Досым, зомбидан қашамыз деп шаршап кеттік қой, иә. Ема, кәдімгі айтпа, зомбидан қашамыз деп кәдімгідей бір күндік жерге дейін жетіп қалыппыз ғой. Е, чё за үйлеріміз? Ё-моё, үйлерге не? Е, үйлерге не? Чё за наубайхана қалған, а? Деген Тучан, ей, не қаласы емес па, иә? Тучан қаласы емес, бұл бәріміздің үйі ғой. Сен байқамадың ба, мына жақта дейтін біздердің үйлер жоқ. Мына жақта фирма. Ё-моё, Тучан үйі тұр ғой. Мына жақ біздікі жоқ. Ема, біздікі жоқ, и то базар жоқ. Мен наубайхананы кәдімгі ойрандап кеткен ғой мыналар. Мен мынаны қара, ағаштар шашылып жатыр. Ойбай, ойбай. Мынау не тағы? Ё-моё. Тоқтай тұр, досым. Қазір заттарды алып шығамын. Не бар ішінде? Прикинь. Баймыз ба, кедейміз ба? Біз баймыз ғой кәдімгідей. Е, ё-моё. Досым, прикинь. Ішінде заттар жатыр ғой, прикинь. Қандай? Кәдімгідей бір киімдер жатыр. И то алмаздар бар. Е, мына ағаш неғып тұр? Оп. Ема, мынаны қара, досым. Мынаны берші. О, о. О, yes. Прикинь, мына біреулер қолданған, досым. Кән киіп алайыншы. Бола ма? Давай, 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 киіп көрейік. Не болса да. Бисмиллахиррахманиррахим. Мә, мынаны қара. Мә, дейсің ғой. Да, ну дейсің ғой. Досым, қарашы кән. Досым, қарашы, маған қарашы. Ебать. Мә, кән. Ебать, сен де ебать ғой. Е, тоқташы, қалпағым шешіп қойшы, басым ысытып кетті ғой. Е, бәсе, қалпағын шеш, әдемі Е, көрінесің. досым, е, тамақ бар ма? Қарным Е, ашып жатыр, мынау тамақ. қылышын, чё за қылышын түсінбедім мен вообще бар ғой. Досым, тамақ бар ма? Тамақ берші, қарным ашып жатыр. Е, е, прикинь, и то ішінде алмаз жатыр ғой. Е, баймыз. Е, мынау қандай қылыш вообще? Мынаны қалай ұрады? Е, ойда. Ай, е, мынау не бітіреді өзі? А? Е, атып көрші, шатақ сияқты атыла ма екен? А, Или кән? атылмай екен Қайсы? ба, қандай екен? Е, мынау оғы жоқ. Бір сондай не қылыштар көріп бір атылатын. Е, мынау прям андай ғой, мынау сиқырлы ғой, да? Е, Мә, Тучан үйін қарашы, не болған вообще? Тучан үйін көрші. Досым, кеттік, мына жаққа өтейік. Мә, досым, вообще түсінбей тұрмын, қарасайшы. Тучан үйі ғана тұр да, біздің үй жоқ. Сол, ё-моё. Е, досым, короче ше, мына зомбилар зерттеп зерттеп шаршап кетті, ертең аңға шығу керек біздерге. Сол, ё-моё. Енді давай бісміллә деп кірейік. Бисмилля. Оң аяқпен кірдің бе? О, ё-моё, конечно, ты чё? Мә, тамақ жоқ дейсің ғой. Үйін қарашы, тө, шіркін, жып-жылы. Кән жануар жоқ. Е, досым, чё, не Осындай жерде істейміз? бір шай болса, иә, ішіп отыратын. Айтпай шеш, айтпай шеш, нан жейін. Мә, базар жоқ. Е, дос. О, сол енді. Мынау, мынау, мынау не? Стрелка төбеге қарап тұр. Кән жоқ қой. Міне қара, А. менің қолымда. Менің қолымда төмен. Е, чё белгі мынау? Е, е, е. Досым, Кеттік, екінші этажы бар ма? Көріп келейік, екінші этажы бар ма? мә, мына жерде тамақтар дейсің ғой вообще. Мыналарды бөліп қойған ғой. Мә, е, е, ё-моё, досым, мынау не? Ё-моё. Мына менің ойымша қан бар ғой, мынау, мынау. Мынау бар ғой. Досым, кеттік, кірейік ішіне. Мынаны ұстап алу керек. Қылыш таба алайық, иә? Мә, мынаны қара, қан. Қан. Мә, мынаны қара, досым. Не болды, не болды, а? Ё, ё-моё. Басым. Досым, тұршы, тұр, тұр, досым, тұр. Е. Досым, тұр. Не болды? Мынау Тучаның папасының басы емес па? Бісміллә, е, кәдімгі жестко болсын, көріп талып қалған соң, мә, басым. Әуелеш, әуелеш, әйтеуір. Мынаны Туча біле ма, е, Туча? Туча білмейді ау деймін, иә. Ол апа жесінің ауылында ғой, не дегенмен. Мә, иә, иә. Қала ғой, өзінің үй жағы деген. Е, досым, мынаны біз өлтірдік деп күдіктенбей ма? Жоқ. Е, Тучаға мынаны жаймен деп айту керек, е. Кейіннен барып айтпасақ болмайды, әйтпесе Туча не, айтпай қойшы. Е, досым, менде ой бар, полицияға бару керек біздер, мына Береші. қандарды алып алайық. Досым, береші, мына жақта бір текпешек тұр ғой, сол жақтан не бар? Қайсы? Береші, менің атымнан келсе. Давай, давай, кән, қайсы, кән? Да ну, бұл не тағы, кән? Мә, мынау не? Е, мынауың вообще, е, базар жоқ, мына үй бар ғой, әңгімесі жоқ бар Мына ғой. жақта далаға шығатын жер бар ғой тағы, иә. Еді, е, кеттік, досым. Мә, қой құрсын, мына басты көріп кәдімгідей, ё. Неудобно уже, досым, иә. Да ну, е, мынау зомбилардың слишком мында құтырды. Алдыңғы бөлімде де құтырған еді, иә. Не, иә, иә, құтырды да, ну. Біздің достарымыз ренжіп қоймаса Мынау болады мынау тағы. Мен ойыма бір ой келіп тұрған, мынау не вообще? Мына қылышты қарасайшы. Мен не білмеймін, е, сен қылышыңа қарасай, қолың сыртына шығып кеткен, ана қып қызыл қылышың. Да ну, е, е, ма, досым, не істейміз, е? Менікі де сондай ма, қасый? Е, досым, мынаны ше, ішін тазалаймыз ау. Тазалап, е, досым, мен ше, кейінше не бүйтемін ғой, мен кейінше осындай үй салып аламын мен. Менде, е, осындай, мен осындай емес енді, бір үлкен екі этаж үй саламын мен. Мен тура осындайлау үй саламын мен. Маған ұнап қалды Тучаның үйі. Е, в общем, бүйтейік, қой құрсын, қаштық, қаштық. Мен ойыма сол ғана келіп тұр. Е, если мына жақта бір магазин бар еді, соны көрейікші, тонау керек еді негізі. Е, точно, демалайықшы мына жерге. Иә, в общем, достар, көргендеріндей, енді бүгінгі бөлімде енді көрдіңдер ғой, мына қараңдар, өздерінің ауылдары вообще, мынау наубайхана мен Туча деген досының үйі ғана қалған, короче. И то мына көріп отырғандарыңдай, үстіміздегідей, короче, дәу киім ма мынау? Мен геройлардың киімі емес пе, иә? Достар, мен мына киім таныс, че то андай үлкейетін или кішіретін, иә. В общем, киносын көрдік қой, досым, алдында дейтін. В общем, достар, осы видеоға 100 лайкты ұрып тастаңдар, және де екінші бөлімде біз, ендігі бөлімде, короче, аңға шығатын боламыз, достар. Давайте онда лайктарыңды басып, пытырлатып жіберіңдер, просто басыңдар, достар, лайк. Пока, пока, чао. Досым, талып қалмай ма? Ау? Талып қалмай ма сенің сүйгеніңнен? Е, давайте, достар, сендерге сендік, 100 лайк азанға дейін беріп.